жалғастырайық сенат депутаттарын сайлау қорытындылары шықты еліміздің әр облысынан таңдалған 16 қалаулыға үміт артылды олардың арасында алматылық төлеубек мұқашев бар сенат депутаттарын сайлау науқаны конституциялық нормалар мен талаптарға сай өтті бастапқыда республика бойынша 88 үміткер ұсынылып олардың арасынан 39 тоғызы іріктелді бұдан кейін дауысқа түскен кандидаттардың арасынан парламенттің жоғары палатасына барлығы 16 депутат яғни еліміздің әр облысы мен астана және алматы қалаларынан бір бір адамнан таңдалды тіркеуге қол жеткізе алмай қалған кандидаттардың көбісі ө, жаңа қажетті құжаттарды жинай алмайа жинай алмай қалды үлгерген жоқ халық қалаулысы атану үшін үміткерлер аянған жоқ талапқа сай болмаса да кейбірі сот арқылы сайлауға қатысқысы келгендер де болды бірақ олардың жолына тосқауыл қойылды дауыс беру және оны санау барысын барлығы 387 адам қадағалады олардың арасында шетелдік бақылаушылар да бар голосуют за да тех которым дауыс берушілер өзі сенім артатын азаматтарды таңдайтыны анық сондықтан сайлау әділ өтті деп есептейміз сайланған депутаттар өзі шыққан өңірдің абыройын түсірмей артылған үмітті ақтауы тиіс сайланған сенат депутаттарының орташа жасы елу алтыны құрады олардың құрамында жеті инженер төрт ауыл шаруашылық қызметкері екі экономист екі оқытушы және бір заңгер бар алматылықтардың таңдауы осы уақытқа дейін қалалық мәслихат депутаттарының бірлестігін басқарған төлеубек мұқашевқа түсті 34 төрт сайлаушының отызы мұқашев мырзаның кандидатурасын қолдаған рауан фариза шәмші алматы телеарнасы